Армысыз қымбатты көрермен, назарларыңызда Қазақстан Кубогында кездескен Бейбарыс Алматы матчының үздік сәттері. Бірінші ойын кезеңі аса тартысты басталды. Жылдам гол соғу үшін қос команда да барын салды. Ойындағы алғашқы голды 60 минутта Жылдам 16-шы нөмірдегі хоккейші Алматы командасының ойыншысы Игорь Кожевников соқты. Бұл соққыны қайтару Роман Калмыковтың қолынан келмеді. Алматы ойыншылары аталған голдан кейін барынша басымдық алуға тырысты. Десе де қарымта шабуылдарға да Бейбарыс ойыншылары шығып бірнеше мүмкіндіктерін іздестіріп көрді. Ойынның 18-ші минутында атыраулық команда сапында ойыншыға арса тәртіп бұзылды. Және керемет мүмкіндіктерді мүлт жібергісі келмейтін ойыншылар Бейбарыс артықшылықта ойнады. Ойында тәртіп бұзған 16-шы минутта Сергей Твердохлебов болды. Артықшылықта гол соққан Бейбарыс ойыншысы Олег Халаденин. Есеп 1-1. Бірінші ойын кезеңдегі өте әдемі гол соғылды. Бұл соққыны қақпашының қайтаруы екіталай еді. Араға санаулы секундтар салып Спартак Басимов есепті 1-2-ге ұлғайтып жіберді. Алыстан бағытталған соққы соған нәтижелі гол алып келді. Бұл соққыны Роман күтпесе керек. Жойқын бағытталған шайба қақпаның торында тулады. Бірінші ойын кезеңі 1-2 есебімен қарсыластың пайдасына аяқталды. Ойынның екінші бөлігін сәтті бастаған Бейбарыс ойыншылары бірден шабуылға көшті. Есепті теңестіру басты мақсаты болған атыраулықтар тез арада әрекеттерін көрсетті. Және 21-ші минутта Евгений Степанов өзіне берілген мүмкіндікті сәтті түйіндеді. Есеп 2-2. Бүгінгі ойында голдан қалашық тұрғызды екі команда. Дәл сондай сәттердің бірінде Алматы командасы есепті теңестіру үшін барын салды. Және де шабуыл шебінде ойнайтын Сергей Твердохлебов өте керемет матч өткірді. Белсенділікті арттырған жігіттер Станислав Филипенко және Игорь Кожевниковтың бастаған шабуылдарынан кейін Сергей өзінің кезекті голын соқты. Есеп 2-3. Алматы жігіттері алдыға шықты. Бейбарыс командасы бұнымен қоймай қорғанысты жиі қателесті. Бастапкер Артем Аргоков мырза осы сәттен бастап ойыншыларына тапсырманы үйіп төгіп берді. Роман Калмыковтың қақпасының алдында бірнеше қауіп сәт орын алды. Ойынның 34-ші минутында Бейбарыс ойыншылар сапынан Евгений Степанов кезекті голды соғып есепті теңестірді. 3-3. Өте әдемі гол орын алды. Голдық пас шығарған Степан Александров. Бейбарыс командасының кезекті шабуылы тағы да голмен аяқталды. Ендігі сәтте голдың авторы Андрей Волгин еді. Алексей Клочковтың пасын сәтті бағамдай білген Бейбарыс ойыншысы есепті 4-5-ке ұлғайтты. Ойынның екінші бөлігі дәл осы голмен аяқталған еді. Алматы командасы қанша жерден шабуыл жасаса да есепті теңестіре алмады. Үшінші ойын кезеңінде Алматы командасы біршама шабуылдарға шықты. Десе де Бейбарыс ойыншылары тәртіпті жиі бұзып, қақпашы Роман Калмыков та тәртіпті бұзып, есесінде Алматы командасы айып шайбасын орындауға мүмкіндік алды. Және ойынның үшінші бөлігінде екі ара ойыншылардың ерегесінде байқадық. Эмоцияға берілген хоккейшілер жылдам ойнауға кірісті. Аяқтан шалу, тәртіп бұзылулар орын алды. Осы бір тұста дөрекі ойнаған ойыншыны байқап қалдық. Және де Бейбарыс қақпасына айып шайбасы белгіленді. Аталған шайбаны орындауда Сергей ешқашан, ешқалайда жаңылмады. Есеп 4-4. Ойындағы үшінші кезең тіпті тартысты өтті. Кім алдыға шығады екен сұрақтың жауабын іздедік. Осы жолы бүгінгі ойында тұлпардай оза шапқан Евгений Степановты тоқтатар ешкім болмады. Ол оған хет-трик жасау үшін аса ұзақ уақыт керек болмады. Ойынның 55-ші минутында Бейбарыс командасының үздік хоккейшісі өзінің атына үшінші шайбаны жазды. Беріліп тұрған мүмкіндіктерді мүлт жібермейтін ойыншы барын салып голды да соғып жіберді.
қақпашымен бет-бет шыққан Евгений хет-трик автор атанды. Владимир Ершовтың әдемі пас шығарып берген тағы да айта кетейік. Бұл сәтте қақпашы жауап бере алмады. Ойынның 58-ші минутында алғашқы Алматы командасының голын соққан Егор Кожевников есеп айырмасын теңестіріп жіберді. Екі ойыншының арасына сытылып шығып, әдемі соққы бағыттап, гол соқты. 5-5. Біз бұл ойында расымен де овертаймға созғанын қаладық. Және дәл солай орын алды. Екінші ойын қатарынан біз командалардың овертаймға жеткенін көрдік. Бұл әрине Қазақстан командаларының өте керемет дайындықпен келгенін аңғартады. Овертаймда сәтті ойнаған алматылық жігіттер шабуылға көптеп шықты. Шабуылдан шабуыл және бүгінгі матчтың нүктесін Артем Буржулев нүктеледі. Және оның әріптесі де дер кезінде өз орнынан табыла біліп, гол соқты. 11-ші нөмірлі ойыншы командасына жеңіс сыйлады. Қызыққа тартысты ойын осылайша өз мәресіне жеткен еді. Бүгінгі матч сөзсіз көп жанкүйер естерінде сақтап қалатыны белгілі. Артем Бурделев осылайша Роман Калмыковтан айласын асырды. Ал Роман болса салы суға кетті. Құрметті жанкүйер, осылай матчымыз өз мәресіне аяқталды. Керемет кездесуде Алматы жігіттері овертаймда жеңісті жұлып алып кетті. Бүгінгі ойынның барлық эмоциясын, барлық атмосферасын Романның түрінен қарап біле берсеңіздер болады. Өте өкінішті. Және құрметті жанкүйер, назарларыңызда матчтың статистикасы. Соққылар 26-31, тура бағытталғандар 23-15, артықшылықта соғылған гол 1-0, тәртіп бұзушылықтар 14-16. Матчтың қорытынды есебі 5-6, Алматы командасының пайдасына аяқталған матч.